Сәлем, көрермен! Бүгінгі тақырып еңбек туралы. Қазақ тілін қолдау үшін арнаға жазыла отырыңыздар. Еңбек — ердің сәні. Еңбек — ата, жер — ана. Еңбек пен оқу — аға мен іні. Еңбек етсең ерінбей, тояды қарның тіленбей. Еңбек — ердің санаты, білім — ердің қанаты. Еңбек ізсіз қалмайды. Еңбек — ырыс бұлағы, еңбек — бақыт шырағы. Еңбек пен бақыт егіз. Еңбегіңе қарай құрмет, жасыңа қарай ізет. Еңбек түбі — зейнет. Еңбекпен ер өседі, егізден төл өседі. Еңбек бәрін жеңбек. Еңбек ет те мақтан, ойнап күл де шаттан. Ерінген екі істейді. Еңбексіз өмір жоқ, ауырсыз жеңіл жоқ. Еңбексіз рахат келмес, машақатсыз бақыт келмес. Еңбекпен тапқаның — шекер балдан татқаның. Еңбек етпей елге өкпелеме, терің төкпей жерге өкпелеме. Еңбектің наны тәтті, қорқақтың жаны тәтті. Ерте тұрғанның құты артады. Еріншектің ертеңі бітпес. Әр істің басталуы ғана қиын, басталған істің аяғы да болады. Не берсең, соны аларсың, не ексең, соны орарсың. Сабан айдап сандалсаң, өніміне малданасың. Есік баққанша нәсіп. Істің бітіміне қара. Бейнет көрмеген зейнет көрмейді. Іс айлаға жүреді, саудагер пайдаға жүреді. Еңбегің егіз болса, байлығың сегіз болады. Ынта болса адамда, қиын іс жоқ ғаламда. Не істесең де, ықтият бол. Болар істің біткені жақсы. Іс бітсе, дәулет кешікпейді. Бір еңбектің бір рахаты бар. Кәсібі бардың нәсібі бар. Ерінбеген електен су ішеді. Көз қорқақ, қол батыр. Бал ұстаған бармағын жалар. Жұмыла көтерген жүк жеңіл. Баланың ісі іс болмас, лақ мүйізі сап болмас. Біткен іс — піскен жеміс. Қона білген көшеде біледі. Істеу қиын, санау оңай. Еңбектен қашпа, ырысыңды шашпа. Саудагер малын сандалып жүріп табады. Ерте тұрған әйелдің бір ісі артық, ерте тұрған еркектің ырысы артық.